Сирияның Кобани қаласы әлі күнге дейін ислам мемлекеті деген атауды жамылған ланкестің ұйымының бақылауында. Бұл туралы осы содырлардың тұтқынына түскен британиялық журналист арнайы бейне жазба арқылы мәлімдеді. Оның бұл жолдауы ланкестік топтардың белсенділігіне мониторинг жасап отыратын халықаралық ланкестік ұйымдарды іздеу институтының сайтында жарияланды. Қазір Ұлыбританияның сыртқы істер министрлігі аталған видеоның шынайылығын тексеріп жатыр. Осының алдында күрд жасақшылары Түркиямен шектес аумақта орналасқан Кобани қаласын содырлардан толық азат еттік деп жар салған. Мен Кобани қаласынан тек моджахеттерді ғана көрдім. Онда күрд жасақшылар немесе пешмерге атымен жоқ. Қазір Кобани үшін жүріп жатқан соғыс аяқталуға жақын қалды. Моджахеттер көшелер мен ғимараттарды бірінен кейін бірін тазалап жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Джон Кентли британиялық газеттің әскери фотографы және тілшісі болып қызмет еткен. Оны содырлар америкалық журналист Джеймс Фоулимен бірге 2012 жылы тұтқынға алған. Соңғысын лаңкестер 2020 тамызда өлім жазасына кесті.